Бұл батырлар жамылғы кимейді. Олар дулыға киіп, шолағын ұстап, ашулы өртке сүңгіп кіреді. Күн сайын олар елестетуге келмейтін қауіп-қатерге төтеп береді. Басқалардың өмірін құтқару үшін өздерінің өмірін қатерге тігеді. Алматының биік ғимараттары мен алыс даладағы ауылдарға дейін Қазақстанның өрт сөндірушілерінің үміт шамы ретінде тұрады. Қайсар жігері мен шыдамдылығымен олар жалынмен күресіп, өмірді құтқарып, біздің қауымдастығымызды қорғайды. Олар даңқы шықпаған батырлар, біздің қауіпсіздігімізді қамтамасыз ететін көрінбейтін қорғаушылар. Сондықтан да келесі рет өрт сөндірушілерді көргеніңізде есте сақтаңыз: олар тек өртпен күреспейді, олар біздің барлығымыз үшін күреседі. Құтқарушылар күні құтты болсын!